Қалайсың достым, бүгінгі видеода біз сіздермен бірге Samsung компаниясының алуға болмайтын 4 жаман смартфонын көрсететін боламыз. Бұл тек қана біздің ой, видеоның аяғына шейін көрсең, сен Samsung компаниясының бір алуға енді характеристикалары өте төмен бағасына тұрмайтын 4 смартфонды көретін боласың. Бастайық. Біздің төрттікті ашатын Samsung компаниясының S20 Ultra смартфоны. Алдыңғы видеода біз жақсы смартфондар, Samsung'тың 5 жақсы смартфон жайлы айтып кеткен болатынбыз. Осы видеода біздің төрттікті ашатын S20 Ultra смартфоны. Неге дейсіздер ол? Бұл жерде біріншіден қымбат. Бұл смартфон өте қатты қымбат. Бірінші айтатын кезім, бұл жерде 100 карттық зум не үшін керек? Қатты ұлғайту не үшін қажет? Оны бір сатып алған адамдардың бір 80% қолданбайды 100 карттық зумды. Бірінші қателігі. Сонымен қоса, бұл телефонға жеке чехол мен адаптер алу қажет. Тегін емес. Және тағы минусы тез құнсыздануы. Негізгі бағасы 800-900 мың теңге. Бірақ сіз көріп отқанда, ол тағы түсуі мүмкін. Мысалы, 600-700 мың теңге. Сонымен қоса, бағаның тағы көтерілуі сол баяғы текке керек жоқ 5G. Және де маған ұнамағаны. Маған тек қана өзіме түс беруі, қолмен сурет салып қойған сияқты. Фотоға түсіру барысында түсті адамның көзіне берілуі сурет салып қойған сияқты қып жасап береді. Ал iPhone'da білем, баланс белова дұрыс жасалмайтын, бірақ iPhone'da ол өзгертіледі, ал осы смартфонда өзгерту мүмкін емес. Кішкентай карта памяттық флешканың салынбауы ол бәріне керек, өйткені ол жерде 512 гигабайт алуға болады, бірақ әрбір ол жерде түсірілген фото, видео, 8K-да видео түсіреді, барлығы көп объем, көп мағлұмат алғандықтан ол жердегі бүкіл файлдар, фотолар ауқымды. Ол 512 гигабайт сізге видео фото түсіретін болсаңыз тез бітіп қалады, ал сізге кішкентай флешка салынбайды. Сондықтан сізге облачный хранение керек, қайтадан тағы да дополнительный ақша төлейсіз. Минус, в общем. Және де бұл жерде AMOLED дисплей орнатылғандықтан көзге зияны бар. Кейбір адамдар байқамауы мүмкін, бірақ кейбір адамдарға шим дегенді білет жастар. Шим деген экранның жарқырауы. Яғни яркостын азайтқан кезде камерамен тексеріп көріңіз, экран жарқылдайды. Бұл AMOLED дисплейлардың бір басты минусы десем болады. AMOLED дисплей IP дисплейге қарағанда көзге зиян. Бірақ AMOLED дисплейдің плюсы IPS-ға қарағанда батарейканы аз жейді. Үшінші орында бізде смартфон A40 смартфоны. Бұл жерде 3000 мАч ғана сізге жарты күнге де жетпейді. Сонымен қоса оперативный памяти өте қатты аз, ойында ойнай алмайсыз, бір ауқымды приложенияларды да қолдана алмайсыз. Сонымен қоса бағасы 80-90-100 мың теңгенің көлемінде. Ол бағаға A51, Samsung A51 және де одан да жоғары модельдерін алуға болады. Не үшін шығарған осы модельді? Білмей. Бұл смартфонның тағы бір минусы Always on display-дің болмауы. Ол деген блокировкадағы экранға түк қоя алмау. Календарь, сағат, тағысын тағы. Сонымен қоса уведомленияларды көре алмайсыз. Әрине, сіз басқа тыс приложенияларды қолдану арқылы, софттарын өзгерту арқылы қолдана аласыз, бірақ ол батарейканы қосымша тағы 7%-ға жейтін болады. Гранд қоспасы неге жоқ екенін білмеймін, ал ол A7-де бар, ал бұда жоқ. Және тағысы бұл жерде жақсы бір плюсы AMOLED дисплей орнатылған. Екінші орында бізде Samsung A30s және де Samsung A50s. Бір дегенде 2 смартфон. Бұл жерде екеуінің де бір минусын айтып кетейін. A30s-та бұл жерде HD форматта дисплей. Яғни графикасы өте төмен. Қазір Full HD-дің өзі біз воспринимать етпейміз. Чоза деп. Өйткені бізге 4K, 8K солармен біздің миымыз уже забитый. Ал қазір бізге HD берсе, біз оны көре алмаймыз. Өйткені бізге ол бір жаман боп көрінеді. Ал бұл жерде 30S-та HD дисплей орнатылған, бірақ бағасы 80 мың теңге, бірақ HD дисплей. Бұл өте нашар. Ал A50s смартфонына келетін болсақ, ол жаңағыдан жақсы дисплей, бірақ бағасы өте қатты қымбат, 110-150 мың теңге. Оның шамасында Samsung компаниясының басқа да топ смартфондары бар.
осы смартфондарды кім үшін шығарды, не үшін шығарды, білмеймін. Бірақ бұл жай тексеріс болуы да мүмкін. Менің ойымша AS-ті алып қажет емес. A51 одан жоғары модельдерге көз жүгіртуге болады. Ал Xiaomi-мен салыстыратын болсақ, ол Note 7 мен тең келеді. Әрі қарай өздеріңіз ойлай берсеңіздер болады. Бірақ ол смартфондарды кейбір адамдар алды ғой. Осы смартфондар қазір сенде болса, міндетті түрде комментарияға жазып кет, қандай минустары бар, қандай жақсы жақтары бар. Біле жүрейік. Ал енді біздің топ тікті жаратын бірінші орында Samsung Galaxy A80. Неге бұл смартфон дейсіздер ғой? Бұны барлығы білетін шығар, Samsung компаниясында бұның камерасы бүйтіп ашылады да айналады. Селфиға камерасы ашылып айналады. Бұның ерекшелігі осында деп ойлаймын. Барлығы негізі осы үшін алған шығар, бірақ минустары бұның жетерлік. Айтатын болсақ, бұның динамигі, стереодинамигі экранның астында орнатылған. Бұл бір инновация десем де болады, бірақ бұл экранның астында орнатылғандықтан кейбір сөйлесу барысында дауыста помехалар болады, яғни сіздің дауысыңыз дұрыс естілмейді. Минусы осы. Бірақ шын мәнісінде бұның сіздің динамигіңіз экранның астында орнатылған. Бұл не үшін дейсіздер ғой? Бұл жаңағы смартфон суға түсу қаупінде динамикті сақтап қалуға, яғни IPS-ті суға шыдамдылығын жоғарылату мақсатында. Бұл әрине ерекше смартфон десем де болады. Сонымен қоса камерасы да ерекше. Корпуста артық ештеме шығып, жыныңызға тимейді. Камерасы ашылып жабылады. Минусы бар. Чехол таққанда ол жері жабылмайды. Ол жерге шаң кіреді, соның бұзылуына әкеліп соғады. Сонымен қоса 150 мың 200 мың теңге тұратын бұл смартфонға камерасы өте нашар, 48 мегапиксель, бірақ сапасы өте төмен. Сонымен қоса бұндай бағаға процессорына келетін болсақ, Qualcomm 730 орналасқан. Енді тағы бір минусы, соңғысы маған қатты ұнамайтыны 3700 миллиампер. Неге өте аз? Ойын ойнамасаңыз да тез отырып қалады. Менің ойымша, бұл смартфонның бағасына S9 смартфонын алған дұрыс деп ойлаймын. Оперативный памяті жоғары, гигабайты көбірек, сонымен қоса кез келген ойынды көтереді, сонымен қоса IPS-і де IPS68. Яғни S9 смартфоны A80 смартфонына қарағанда әлде қайда жақсы, бағасына тұрарлық. Мен достар, біздің топ та аяқталды. Samsung смартфондарының жаман алуға болмайтын 4 смартфонын сіздермен бірге қарастырдық. Видео ұнаған болса лайк басып, келесі видеода қандай смартфондар сатып алуға болмайтын, тағы да қандай компаниялардың смартфонын айтайық, міндетті түрде комментарияға жазып кет. Қоштаспаймыз, өйткені біз интернеттеміз. Сәттілік!